түсінікті. Ал енді ұлттық палата осы интеграциялық процестер аясында келіссөздерге қаншалықты қатыстырылуда, және палата тарапынан, өздеріңіздің тараптарыңыздан қандай мәселенің шешіміне сіздер мына мүдделі болып жүрсіздер? Енді өздеріңіз білетіндей, былтыр Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасы туралы заңы қабылданды. Оның заңның шеңберінде ұлттық кәсіпкерлер палатасы құрылды. Және де осы келіссөздерге айтатын болсақ, біз 2010 жылдың қазан айынан бастап толық нақты бір осы келіссөздерге қатыса бастадық. Әр жылы, әр сайын осы бір осы одақтың келісім шартын бізге беріп отырып мемлекеттік органдар, осы біз өз сайтымызда палата кезетті орналастырып, және де кәсіпкерлерінің өз нелерін, позицияларын алып отырдық. Және де осының нәтижесіне қарағанда бізде Қазақстан Республикасының кәсіпкерлер палатасынан 100 астамдан бір позициясы мемлекеттік органдарға жіберілді. Осы позиция 90%, осы позициялардың 90% мемлекеттік органдар қабылдап, келіссөздер барысында ол кәсіпкерлердің палатасы, кәсіпкерлердің позициясы емес, ол мемлекеттің ұстанымы ретінде екі мемлекеттің арасында осыны жариялап отырды. Ол бір үлкен жетістік деп ойлаймын. Нақты айтатын болсақ, заңнаманы салыстыратын болсақ, мемлекеттік органдар, Ресей Федерациясының, Беларусь Республикасының келіссөздер барысында өз кәсіпкерлерін жібермеді. Олардың кәсіпкерлері осында келіссөздерге қатыса алмады. Бірақ та біздің осы заңның аясында ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері қатысады, және де ертең осы одақ құрғаннан кейін толығымен қатысуға мүмкіндік болады. Бұл да біздің бір артықшылығымыз. Бұл да біздің бір артықшылығымыз. Мысалы, айтатын болсақ, позицияның ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұстанымы, ол ертең Евразиялық экономикалық комиссиясының нормативтік құқықтық актілеріне ОРВ деген бір механизм бар. Ол қабылданып жатқан заңда нормативтік құқықтарының, осы егер де мемлекеттік кәсіпкерлікке ол қайшы бола ма, болмай ма, соған қатысуға толық мүмкіндігі болады. Ол негізі норма осы одақтың келісім шартында көзделген. Нақты оны айтатын болса, осы ол позиция, осы ОРВ-ны енгізу ұлттық кәсіпкерлер палатасына жөнелтілді. Түсінікті. Енді Берік Алтайұлы, бұл хабар жаңа Евразиялық экономикалық одақ пен кәсіпкерліктің арасындағы байланыстарды айқындауға арналғандықта сізге мына кеңес ретінде айтып берсеңіз деп сұрап отырмыз. Мына отандық кәсіпкерлер, мәселен Ресей нарығына, Беларусь нарығына шыққысы келіп жүрген, ең алдымен қандай тауарды шығаруға кеңес берердің, және ол үшін не істеу керек, қандай жұмыстар жасау керек, сол туралы айтып берсеңіз. Енді ол әр кәсіпкер қандай тауар шығарады, қандай өнім шығарады дегендей, ол өз еркімен таңдайды. Бірақ та біз өзіміз ұлттық палатадан айтатын болсақ, ол кез келген кәсіпкер бізге жұма бір өтінішпен келіп, біз оған бір кеңес ретінде айтуға болады. Бірақ та қазіргі айтып айтатын, жаңында айтқандай, біздің ауыл шаруашылығы өнімдері экспортқа кетіп жатыр, кәмпит өнімдері экспортқа кетіп жатыр, сондай негізі. Енді былай қарайтын болсақ, бізде Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы шекараласымыз, иә, бізден Қазақстаннан солтүстік жағынан, оңтүстік жағынан, шығыс жағынан болсын, иә, батыс жағынан болсын, біз Ресей Федерациясымен шекараласпыз. Оны айтатын болсақ, осы шекаралас облыстарында Ресей Федерациясынан 22 миллион халқы бар екен. Біздің Қазақстанның халқымыз 15 миллион ғана халқымыз, иә. Енді оны айтатын болсақ, ол кез келген, ол бізге қараған кезде бұл Қазақстанның кәсіпкерлеріне үлкен нарық болды. Осы шекаралас облыстарымыз болсын. Сондықтан да оның негізі бір талдау жасау керек, оны қандай сұраныс болады шетел, Ресей Федерациясында, иә, сондай негізі ұлттық кәсіпкерлер палатасы ондай көмек көрсетуге дайын болып тұрады. Түсінікті. Берік Алтайұлы, енді біз осы тақырып бойынша хабарымызға қатысып келе жатқан барлық қонақтарымызға қоятын сауалымыз, жалпы қоғамда түрлі пікірлер туындап отыр ғой осы одаққа байланысты. Сіздің жеке пікіріңіз, бұл
негізінен экономикалық одақ, ешқандай саясат саяси жоқ деген деп жоқ деген ойлайсыз ба? ұғым деген жоқ. Ол өте бір қазіргі уақытта бір біздің қоғамымызда бір өте бір көп айтатын сауал, бірақ та оны айтатын болсақ, иә, ондай негізі нормалар болды. Бұның нормалары кім болды? Оның авторы Еуразиялық экономикалық комиссия өзі болды. Оның нормаларында қандай болды? Мысалы культура жағынан болды, мысалы, иә, білім жағынан болды, және де осындай біз бірге осы білім жағында саяси де іске асырайық дегендей, мәдениет саласында бірге бізге іске асырайық дегендей, сондай негізі бір бағыттар болды. Бірақ та осы бағытта біз экономикалық одақ, ол экономикалық одақ біріншіден ол ешқандай бір келісім шартын, одақтың шартын қарайтын болсақ, ешқандай бір саясиға бағытталған нормалар жоқ. Өйткені оның барлығы да осындай нормалар жойылды. Қазақстанның полициясы ретінде, ұстанымы ретінде осындай нелер жойылды. Және де айтатын болсақ, бір сондай бір жоба да болды. Бұл үкімет аралық, мемлекет аралық заң шығару деген межпарламентская ассамблея деген. Бірақ та ол да мәселе жойылды. Ол мемлекеттік органдар және ұлттық кәсіпкерлер палатасы осы ондайды болдырмау үшін позициясын жазып, ертең осы болашақта болмайды дегендей сондай негізі қарастырып отыр. Түсінікті. Берік Алтайұлы, сізге уақыт тауып кешкілік хабарға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Бүгінгі айтылған ойларды қорытындылай отырып, жаңа одақ отандық бизнесті жаңа биіктерге жетелей берсін деген тілек білдіреміз. Рахмет. Жақсы, рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды.